Жыл жемісті жобалардың жүзеге асқан жылы болды. Индустрия және жаңа технологиялар министрлігінің былтыр атқарған жұмысын ведомство басшысы Әсет Исекешев осылай деп бағалады. Мәселен, индустрияландыру картасы аясында соңғы 2 жыл ішінде 1,8 триллион теңгені құрайтын 400-ге жуық жоба іске қосылды. Нәтижесінде 90 мың жұмыс орны құрылды. Еліміздегі ірі және орта кәсіпорындарды жаңғырту, жаңа өндірістер құру үшін өнімділік 2020 бағдарламасы жүзеге асты. Бұл жоба өнеркәсіптің 12 саласындағы 200-ден астам кәсіпорынды қамтыт. Министрліктің бір жылдық жұмысын қорытындылаған алқа мәжілісінен Жазира Досмағанбет. Қоян жылын қорытындылаған Исекешев министрліктің біршама жетістігін сөз етті. Сөзін нақты дәйекпен келтіріп, жыл жемісін сандармен саралап шықты. Министрдің мәліметінше былтырғы өндірістің көлемі анағұрлым артқан. Мәселен, металлургия өнеркәсібінің өнімі 1,9 триллион теңгені құрап, нақты көлем индексі 106,5%-ға жеткен. Көлік жасау 500 миллиард, ал химия өнеркәсібі 143 миллиард теңгенің өнімін өндірген. Ал өңдеуші өнеркәсіп саласының көлемі 4,6 триллион теңге. Десек те, жеңіл өнеркәсіп әлі де мемлекет тарапынан қолдауды қажет етеді. Елбасының айтқан бізге сыны өте орынды деп санаймыз. Расымен де барлық жағдай жасалғанмен осы салада үлкен дамуға жете алмадық. Былтыр мынау бүкіл әлемдік бағаға байланысты шикізат шетелге шығып кеткеннің арқасында біздің осы өндіруші, осы саладағы өндіруші кәсіпорындар өзінің деңгейінде жұмыс істей алмай қалды. Ал инвестицияларды тарту мәселесі министрліктің басты назарында. Өткен жылы қазақ экономикасына 15,6 миллиард ақш доллары көлемінде қаржы тартылды. Бұл 2010 жылмен салыстырғанда 12%-ға жоғары көрсеткіш. Қазір 42 мемлекеттің 209 компаниясымен және 28 елдің технология саласындағы 136 мекемесімен келіссөздер жүргізілуде. Елдің инвестициялық ахуалын арттыру мақсатында ұлттық жоспар бекітілді. Бағдарламаға сәйкес бірінші кезекте инвесторлардың елге келуіне қолайлы жағдай жасалмақ. Бұл жерде инвестициялық климатты жақсарту өте маңызды. Ол үшін рәсімдік және визалық жеңілдіктер жасалуы тиіс. Сондай ақ орталықтан болсын, өңірлерде болсын, оларға қажетті жағдайлар қарастырған абзал. Министр Исекешев негізгі бағыттың бірі ретінде индустрияландыру саясатын барынша жетілдіретін атап өтті. Оның мәліметінше 2011 жылы құны 9,6 триллион теңгені құрайтын 600-ден аса жоба іске асты. Осының нәтижесінде 400 мың жұмыс орны ашылды. Бағдарламаның 45%-ы немесе 280-ге жуық жоба ауылдық жерлерді қамтыды. Президент нашей страны. Үдемелі индустриялды-инновациялық даму бағдарламасындағы жобалардың әлеуметтік маңызын елбасы өзінің биылғы жолдауында айрықша атап өтті. Бұл тың жоба ешқандай талдауды қажет етпейтін, ауқымды әлеуметтің әлеуетін арттыру үшін қажетті бағдарлама. Алдағы жылдары бұл құжат маңызы жағынан алдыңғы орында қала береді. Барлық мемлекеттік органдар бұл бағдарламаны іске асыруды басты бағытымыз деп білуі тиіс. Оның іске асуы қатаң бақылауда болуы қажет. Өткен жолға өкпе жоқ, келер жолдан күтеріміз көп деген Әсет Исекешев министрліктің басым 11 бағытын атап берді. Олардың қатарында индустрияландыру картасы, инвестиция жөніндегі ұлттық жоспар, шикізат қорларын сыртқа шығару мен туризм саласын дамыту сынды маңызды жобалар бар. Жазира Досмағанбет, Замир Убайдаев, Қазақстан ұлттық арнасы.